қостанай қаласында 1500-ден аса азық түлік дүкені бар әр сауда орнындағы әлеуметтік маңызы бар тауарлардың бағасы негізсіз көтеріліп халықтың қалтасын қақпауы керек қалалық әкімдіктің кезекті кеңесінде осы тақырып сөз болды нан көкөністер мен дәнді дақылдардың қымбаттауына жол бермеу үшін сала мамандары апта сайын мониторинг жүргізеді нәтиже қандай қостанай қаласында қоғамдық маңызы бар азық түлік тауарларының бағасын тұрақтандыру мәселесі ерекше бақылауда кәсіпкерлік және ауыл шаруашылығы бөлімі аптасына бір рет он азық түлік тауарының бағасына мониторинг жүргізеді бүгінгі жиын барысында соңғы тексерлердің нәтижесі жария етілді мысалы шаһарда сәбіз бен картоп бағасы арзандап керісінше жұмыртқа бағасы қымбаттаған согласно проведенного мониторинг өткен аптада азық түлік бағаларына мониторинг жүргізу барысында өзгерістер байқалды мысалы жұмыртқа бағасы 0,2 бүтін пайызға көтерілді ал сабыз 3,5 бес пайызға картоп 2,9 бүтін пайызға арзандады тексеру нәтижелері бойынша қаладағы тамаша супермаркетінде үш азия супермаркетінде бес тауардың құны орташа бағадан жоғары екен анықталды ал азық түлік бағалары орташа деңгейдегі дүкендер солнечный астықжан Смол супермаркеттері және дастархан базары қалада әлеуметтік маңыз бар азық түліктің бағасы бір қалыпта сақтау үшін тұрақты түрде жәрмеңкелер өткізіледі былтырдың өзінде 12 екі ауыл шаруашылық тауарларының жәрмеңкесі ұйымдастырылды мұндай шара сатушыға да сатып алушыға да тиімді себебі ондағы бағалар базардан 15 пайызға төмен биыл аймақтың ауыл шаруашылық өндірушілері 18 сегіз мың тоннадан астам өнім ұсынды на сегодняшний день. Бүгінгі күні Астанада ипподром алаңында 5-6 қазанда өтетін жәрменкеге дайындық жүргізілуде. Жәрменкеге Қостанай облысының кәсіп орындары қатысады. Қостанай қаласының өнімдері келесі көлемде ұсынылады. Сүт өнімдері 24 тонна, шұжық өнімдері 5, дәнді дақылдар мен макарон өнімдері 15, кондитерлік өнімдер 30, 10, 30, бал 5 және сусындар 20 тонна бағаны өсірмеудің тағы бір ұтымды жолы тұрақтандыру қоры жыл сайын қор ең қажетті тауарлармен толықтырылады мысалы қаладағы 11 наубайхана тұрақтандыру қорынан төмендетілген бағамен бірінші сұрыпты ұн сатып алып өнімдерін жасайды пісірілген бөлкелерді 90 теңгеден сатады на сегодняшний день пекарнями бүгінгі күні нобайханалар тоғыз жүз бүтін оннан тонна ұн таңдады бұл өткен жылдың ұқсас кезеңмен салыстырғанда 4,5 пайызға артық күн сайын 8700 бөлкен жеті жүз және қаладағы 45 сауда нүктесінде сатылады орташа алғанда әр дүкенге 240 бөлкен қырық келеді Оның бағасы келісіне 100 теңгеге тең сколько қазір қалада 11 бір наубайхана бар ма олар өнімді 45 сауда нүктесіне тартады егер күн сайын 8700 бөлке әлеуметтік нан пісірілсе онда қаланың жалпы тұтынуын анықтауға болады егер жалпы тұтыну 30 мыңнан көп болса онда әлеуметтік нан жалпы көлемі 25-30 отыз пайызын құрауы мүмкін бұл толықтай қалыпты негізгі қажеттілікті жабу керек сала мамандары бағаларды негізсіз көтерген кәсіпкерлерді жауапкершілікке тартып отырады атап айтсақ кәсіпкерлер үшін 10 айлық есептік көрсеткіш орта кәсіпкерлер үшін 75 айлық есептік көрсеткіш әрі кәсіпкерлер үшін 300 айлық есептік көрсеткіш көлемінде айып айыппұл салу қарастырылады аружан қызы диар ахмечин қостанай келернасы.